Маңызды жаңалықтардан бастайық. Қаламыздағы тұрғын үйлердің бірінде өрт шығып, үш адам қаза тапты. Атап айтқанда, орталық көшелердің біріндегі бес қабатты тұрғын үйдің бір пәтері отқа оранған. Бейбітшілік гүлзары көшесіндегі 27-ші үйдің бірін мамырдың 11-нен 12-сіне қараған түнде қызыл жалын жалмады. Зардап шеккендер өрт шыққан пәтердің көршілері екен. Бейбітшілік гүлзары 27-ші үйдің тұрғындарының айтуынша, бұл пәтер тәулікке жалға берілген. Тіпті тұрғындар көп уақыттан бері осы пәтердегі шудан әбден зығырданы шыққан көрінеді. Өрт түнгі сағат бірден басталып, сағат 2-ге жоқ барлық тұрғындар эвакуацияланды. Өкінішке қарай кінәлілер әлі табылмапты, оқиға орнынан қашып үлгерген. Осы үйдің тұрғыны Татьяна Олейниктің айтуынша, бәрінен бұрын балалар қатты қорқып қалған. Себебі бұрын-соңды мұндай жағдаймен ұшыраспадық, дейді тұрғындар. Подъезда начал будить деді. Өрт шыққан бетте бірінші подъездегі көршіміз айғайлап барлығын оятты. Ол айтпаса естімейтін едік. Кешегі өрт әлі көз алдынан кетер емес. Өте қорқынышты болды. Балалар қатты қорқып кетті. Барлық адамдар айғайлап көмек сұрап жатты. Өрттің салдарынан көрші пәтердегі үш адам бақилық болды. Алдын ала жасалған болжам бойынша олар жалын мен түтін иісінен уланып қалған. Сонымен қоса облыстық медициналық орталыққа екі адам түтін иісінен уланып түскен. Төтеншеліктердің көмегімен 19 адам қауіпсіз жерге эвакуацияланды. Оның ішінде 6 бала бар. Өрт екінші қабаттағы бір бөлмелі пәтерден басталған. Бірден 20-15 кеткен уақытта Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментіне хабар түскен. Оқиға орнына Қарағанды облысының төтенше жағдай департаментінің өрт сөндіру қызметінен 27 адам мен 8 бірлік техника жұмылдырылып жіберді. Өрт кезінде оқиға орнында 3 адамның денесі табылды. Ол кісілер сондай-ақ өрт сөндіру барысында 16 адам құтқарылды. Қаза тапқандардың қатарында 1944 жылы қыршынан қиылған жас бала бар, және де бүтіндей бір отбасының отағасы мен отанасы тілсіз жаудың кесірінен өмірден озды. Өрт шыққан уақытта пәтердің ішінде ешкім болмаған, аталмыш іс бойынша тергеу жұмыстары жүргізілуде. Айжан Ералықызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.